Түркістан облысы астықтың 90% орып болды. Биыл өңір шаруалары 282 мың гектар алқапқа дән сепкен, оның 227 мың гектары бидай, қалғаны арпа. Сөйтіп, биыл астықтың шығымы қалай, дейқандары қанша өнім жинауды жоспарлап отыр. Жалпы егін ору науқаны қашан аяқталады? Тілшімізден білейік. Өңірдің климаттық ерекшелігіне орай биылда Түркістан облысының шаруалары астыққа бірінші болып орақ салды. Оннан аса аудан егіс науқанын аяқтап астықты қамбаға құйып алды. Қазір таулы аудандарда егін орағы жалғасып жатыр. Қазығұрт ауданындағы ең ірі серіктестік биыл 350 гектарға бидай еккен. Алқап басындағы шаруалар егіннің бітік шыққанын айтады. Өнім жылдағыдан биыл дұрыс, бір 20-25 центнердің көлемінде аламыз деп құдай қаласа жоспарлап отырмыз. Бастағанымызға міне 2-3 күн болды, құдай қаласа бір 10-15 күннің көлемінде техника жүріп-тұрса бітіп қаламыз деген жоспардамыз. Түлкібас ауданының шаруалары да егіннің жартысынан астамын жинап алған. Биыл олар масақты дақыл бидай, арпа тұқымын сепкен. Қазір егіс алқаптарында астық ору науқаны қызып жатыр. Шаруа қожалығының төрағасы Бақтияр Тілебалдиев биыл 100 гектарға егін салған. Ауа райы қолайлы болғандықтан егін бітік шықты дейді. Бидай биылғы міне жауынның құдайдың арқасында 30 центнерін айналып жатыр. Барлығы жақсы, қазір бізде техника жеткілікті, ешқандай не жоқ. Мұны құдай қаласа 40 толады, орып жатырмыз. Осы күнге дейін бидайдың 92%-на, ал арпаның 86%-на орақ түсті. Былтыр шаруалар 460 мың тонна астық жинаған. 716 мың тонна өнім жинаймыз деп жоспарланып отырмыз. Бүгінгі таңда соның 624 мың тоннасы астығымыз жиналды. Өнімділігі де жақсы. Былтырғы жылы 17 центнерден айналса, биыл орташа өнімділіктің өзі 25 центнерден айналып отыр. 30 центнерден өнім алған шаруалар да бар. Негізінен қалып отырған қазір Түлкібас, Бәйдібек, Сайрам, Төлеби аудандары ғана осы 10 күн көлемінің ішінде астық жұмыстары, ору жұмыстары толыққанда бітеді деп отырмыз. Сонымен қатар биыл өңірде көкөніс, бақша, картоп дақылдарынан 3,5 миллион тонна өнім алу жоспарланып отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбішев, Қуаныш Әбуов, 24 KZ, Түркістан облысынан.